Сәлеметсіңдер ме? Бүгін сендермен ана тілі оқулығындағы 84-ші сабақ заттың сынын білдіретін сөздермен танысатын боламыз. Олай болса, бірінші жаттығуға назар аударайық. Мәтінді түсініп оқы. Әбілхан Хастеев. Әбілхан бала жасынан сурет салуға құмар болды. Табиғат көріністері оған қатты әсер ететін. Көргендерін әр нәрсеге ұқсататын. Бала қой бағып жүріп, қарап отырмады. Тас қашап, түрлі мүсіндер жасады. Біреуі қойға, біреуі жылқыға ұқсайды. Қолы епті екен, жасаған бұйымдары жұрттың көзін қызықтырады. Түймебай ұста баланың шеберлігін таныды. Сенен түбінде бірдеңе деп арқасынан қақты. Бала бұған қатты қуанды. Бұл мәтіннің авторы Ақат Жақсыбаев. Балалар, мүсін дегеніміз не екен? Дұрыс, тастан, ағаштан ойылып жасалған бейнені біз мүсін деп атаймыз. Балалар, Әбілхан Хастеев кім деп ойлайсыңдар? Дұрыс, яғни шебер. Әбілхан Хастеев танымал суретші. Ол жастайынан қой бағып отырса да, өзі тастан мүсін қашап жасайтын болған. Әбілхан Хастеев танымал суретші, және Алматыда Әбілхан Хастеев атында мұражай бар. Түймебай ұста оған түбінде сенен бір нәрсе шығады деп арқасынан қақты. Сол кезде қатты қуанды. Балалар, жақсы, олай болса, екінші жаттығуға назар аударайық. Сөйлемдерді көшіріп жаз, заттың сынын білдіретін сөздерді тап. Әбілхан Хастеев танымал суретші. Қандай суретші? Танымал суретші. Яғни бұл жерде танымал суретші екі сөз бір-бірімен байланысып, заттың сынын білдіретін қандай деген сұраққа жауап беріп тұр. Алматыда Әбілхан Хастеев атында мұражай бар. Жарайсыңдар балалар, сол тапқан сөздің астын сызып қоямыз. Ал ендеше үшінші жаттығуға қарайық. Әлия мен Әділ сурет салды. Олар қандай тақырыпқа сурет салды деп ойлайсың? Қараңдаршы балалар, суретке анықтап. Дұрыс, суретте 9 мамыр деп жазылып тұр екен. 9 мамыр біздің жеңіс күні, яғни жеңіс мерекеміз. 1941-45 жылдары соғыс болған кезде біз 9 мамыр күні жеңіске қол жеткізгенбіз. Бұл біздің ел үшін үлкен жеңіс және мереке. Сол Әлия мен Әділ осы суретті салып отыр. Балалар, сендер де өздерің 9 мамыр туралы ойларыңды жазып, немесе суретке түсірсеңдер, суретін салсаңдар болады. Біз өз елімізді, өз жерімізді, туған тілімізді мақтан етеміз. 9 мамыр жеңіс күнімен барша қазақстандықтарды құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш.